Не болып бара жатыр мына заман? Ұмыт болды-ау ежелгі ата бабаң. Күні түні тіленген балаларың өсті, міне, әйел ұқсап сылаңдаған. Батысқа еліктеді жас балалар. Қарап тұрсаң, барлығы сүйкі қыздар. Қаптады бұл заман иғылыстар. Қысылмастан сырға тақты ер балалар. Пайғамбармын деп шықты бір надандар, өзін өзі кәпірге санағандар. Біздерді жаратушы бір ғана Алла, серік қосып күнәһар атанбаңдар. Туылған жерден бас кешті қаншама қыз, дүние деп шетел асты еш алаңсыз. Ел асып бара жатқан қыздарына қой демеді ақ жаулықты аналар да. Атаңызға айналған батырлардың қалауы болса деген тәуелсіз ел, ақылмен біріктірсек күш жігерді, бағындыру ойда бар шетелдерді.